Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев енді бой көтерген тұңғыш президент кітапханасын аралады. Аталған нысан Назарбаев орталығы мекемесі жанынан құрылған болатын. 9 қабатты кітапханада Мәңгілік ел галереясы, тұңғыш президенттің қызмет хроникасы сериялы кітап көрмесі, президент экспозициясы, мобильді кітапхана орналасқан. Бірегей нысанның сәулеті мен мазмұнды құрылымын әріптесім Мәншік Мақсатқызы да тамашалап қайтты. Есілдің сол жақ бетінде тағы бір зәулім сарай бой көтерді. Шар іспеттес ғимарат сызбасының авторы аты әлемге танымал әйгілі британдық сәулетші Норман Фостер. Ауданы 30 мың шаршы метр, бұл бірегей туындының сыртқы пішінімен қатар ішкі сәулеті де ерекше. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы кітапханасында мемлекет басшысының бастамалары мен ойларынан жинақталған 500 экспонат қойылған. Ұлт көшбасшысының мұрағатын бір жүйеге келтіріп жинақтау әлемдік тәжірибеде бар үрдіс. Мәселен, АҚШ, Франция, Түркия елдерінде президенттер атына ашылған орталықтар мен кітапханалар жоқ емес. Елбасы кітапханасының алғашқы қонағы әлбетте президент болды. Нұрсұлтан Назарбаев әр залды аралап аталған ғимарат ұлт игілігіне жұмыс істейтін мәдени ошақ боларына сенім білдірді. Бұл ғимарат бас қаланың көркін одан сайын ажарландыра түсетін болады. Келешекте халық игілігіне жұмыс істейтін мәдени орталық болсын деп ойлаймын. Бұл көркіменен әсем қаламыз Астананың туған күніне жасалған ғажайып тарту тарауларымыздың бірі. Кең байтақ даламызда түңілігін түріп тастап, еркіндікке негізделген өзіміздің киіз үйімізге ұқсатып салынған. Қабырғасы мен төбесінің шыны пакетпен жабуының өзі ғимаратты жылыту мен жарықтандыруға кететін шығын көлемінің азаюына зор септігін тигізетін болады. Сондықтан да бұл ғимарат Назарбаев орталығы, тұңғыш президенттің кітапханасы деп аталғанымен, бұл жер қазақ ұлтының игілігіне ғана жұмыс істейтін мәдениет орталығы ретінде қабылдау керек. Кітапхана соңғы үлгідегі технологиямен жабдықталған. Үшті принтерлер, сканерлер, тіпті Америка құрама штаттарынан алдырылған мынадай қол темірлерде келушілер үшін қызмет етеді. Келушілерге ыңғайлы болу үшін осындай арнайы роботты пайдаланған жөн деп санадық. Өйткені біздің қолымызда бүкіл ақпарат болады, тіпті қажет болса ғаламторға кіруге де мүмкіндік бар. Сондықтан келген адамға толық ақпарат беруге барлық мүмкіндік жасалған. Кітапхананың ерекше жобасы ұлттық қор мұрағаты деп аталады. Шексіз ақпаратпен, суретпен, бейне материалдармен, кітаптармен, қолжазбалармен және құжаттармен жұмыс істеуге, сондай-ақ құрылымдалмаған мәліметтерді сақтауға мүмкіндік береді. Елбасының жеке кітаптары 110 мыңға жуық, құнды құжаттар осы жерде сақталады және әлемнің кез келген нүктесінен қызығушылық танытқан адамның электронды кітапхана арқылы кіріп танысуына мүмкіндігі бар. Біздің алға қойып отырған үлкен бір мақсатымыз анау Валдай, Рим клубтары сияқты дүниеге әйгілі клубқа айналдыру осы кітапхананы. Бұл жерде әлемге әйгілі саясаткерлер, саясат зерттеуші ғалымдар, сол сияқты басқа да осы экономика менен саясатқа араласып жүрген тұлғалардың барлығын жинап, дөңгелек стол, дискуссиялық столдар өткізіп тұру мақсатын қойып отырмыз. Бүгінгі шара барысында елбасына мобильді кітапхананың таныстырылымы болды. Бұл мазмұны бойынша бірегей жоба. Мұнда 28 кітаптың электронды нұсқасы бар. Жүргізілген зерттеулер мұндай кітапхана әлемнің бірде-бір көшбасшысында жоқ екенін көрсетті. Елбасы кітапханасының есігі жалпақ жұртқа қашанда ашық. Көк аспанмен таласқан бұл сәулетті ғимараттың қабырғалары әлі түрлі саяси және мәдени шаралардың куәсі болары анық. Мәншүк Мақсатқызы, Ержан Қанапия, президент телерадио кешенінің көмегімен Астанадан.